Бұл есепті оқушылардың 80% қате шығарады. Биіктігі 24 дециметр цилиндр пішінді ыдыстың ішіне су толтырылған. Конус пішінді воронка ыдысқа цилиндрдегі суды құйғанда төгілмес үшін биіктігі қаншаға тең болатын воронканы таңдап алу керектігін анықтаңыз. Цилиндр мен конустың табан радиустары тең дейді. Егер екеуі радиустары тең болатын болса, оңай ғана шығады. Бізде конустың көлемін табатын формула ол 3-тен 1 S табан H. Конустың биіктігі мынау. Одан кейін цилиндрдің көлемін табатын формула S табан H. Биіктік қаншаға тең? Бізде цилиндрдікі 24 сантиметрге тең. 24 деп қояйық. Осы жерден біз конустың көлемін табатын, конустың биіктігін табатын болсақ, мынау S табан мен S табан екеуін қысқартсақ болады. Осы жерден H-ты табатын болсақ, яғни конустың биіктігі мынау 3-тен 1 келесі бетке бөлініп барады да 3,24-ке көбейтіліп 72-ге тең болады. Сонда бізде V деген жауап дұрыс екен.